Коронавирус дертіне шалдыққан адам саны күн санап көбейіп жатқанда, қарағандылық азамат карантин уақытында қалада емін еркін жүріп тұруға мүмкіндік беретін рұқсат қағазын қолдан жасап сатып келген. Ол әр анықтаманы 5000 теңгеге сатқан. Полиция қызметкерлері күдіктіні ұстап, темір торға қамады, дегенмен 39 жастағы азамат осы уақытқа дейін жалған анықтаманың 50 данасын сатып үлгерген. Тәртіп сақшылары күмән келтірген құжатты карантин кезінде қалада жүрген өзге қала тұрғынан анықтапты. Қазір Қарағанды тұрғынына қатысты жалған құжат дайындау және сату бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды.